Видео бастауымыз бұрын арнамызға жазылып қасына шыққан қоңыраушаны басып қой, және де лайк басып керемет комментарий жазуды ұмытпа. Ал біз видеомызды бастаймыз. Мен атамның үйінде кішкентай ғана құдық тұратын. Әйтеуір ол жерден су алмайтыны есімде болатын. Не 5 жыл емес, не 10 жыл емес, не 15 жыл емес. Ол жерде су болмаған деп менің атам айтушы еді. Ал әжеміз Айдос екеумізді сол жерде Кикимора деген құбыжық тұрады деп қорқытатын. Ал біз сол Кикимора деген сөзден қатты күлетінбіз. Bir күні әжеміз бізге сол құдықтың қорқынышты оқиғасын айтып берді. Атамыз бұл құдықты 95-ші жылдары салыпты. Сосын әжеміз атамызға үйленіпті де осы ауылға көшіп келіпті. Құдықты өте терең қылдырып қазыпты, өйткені трубалар болмаған екен. Құдықтан су мүлдем пайда болмапты. Атамыз ағаштарды сол құдықтың басымен жауып тастапты. Ал суды өзінің көршілерінен алыпты. Біраз уақыт өткен соң қызық жағдайлар орналаса бастады. Сол құдықтағы ағашта біреулер ажырата бастады. Және де сыртынан емес, ішінен ажырата бастапты. Сосын ол тауықтарды, қойларды улай бастапты. Атамыз Кикимораға сенбепті де құдықты жаппапты. Су пайда болады деп ойлапты. Сосын сол күні апамыз түнде далаға шыққан кезде осы Кикимораны көріпті. Оның түрі өте қорқынышты болыпты. Көздері өте дәу, сүйектері көрініп тұратын, терісі өте жұқа, қорқынышты, аузы сілекейленген екен. Оны Кикимора деп атайтын. Сөйтіп сол құдықты ешкім жаппапты, тек қана басын таяқтармен жауып қойған екен. Ата мен әже өмірден өтіпті, ал құдықта бір нәрсе болды дегенді ұмытып кетіпті. Айдос екеумізге осы жер демалатын жер сияқты болып кетті. Жазғы кезде біз осы құдыққа барып не бар екенін анықтаймыз деген шешімге келдік. Әрине біз Кикимораға сенген жоқпыз, бірақ сонда да осыны тексергіміз келді. Қазақстанда осы Кикимораны видеоға түсіріп алу деген өте керемет болушы еді. Сол күні біз ата-анамыздан далаға қонуға рұқсат сұрап алдық. Әрине, әкеміз келісті, бірақ анамыз қатты ашуланды. Бірақ сонда да біз далаға қондық. Ескі шіңкілдеген шамды қосып қойдық. Айдос үйден бір еттің бөлігін ұрлап алды. Не үшін деп сұрасаңыздар, сол рейдті алдау үшін, яғни еттің иісімен осы жерге алып келу. Ештеңе болған жоқ, барлығы тып-тыныш болды. Айдос ұйықтап қалды. Ал мен өз көзімді әрес ұстап отырдым да, шаммен ойнап отырдым. Сосын бір сәтте мен ағаштардың қозғалған дыбысын естіп қалдым. Мен қорыққанымнан ауа жұта алмай қалдым, бірақ Айдосты ояту керек болды. Барлық күшімді жинап оны ояттым. Айдос оянған соң барлық дыбыс тоқтап қалды. Бірақ сонда да Айдос қорқып кетті. Көзі бадырайып маған қарап тұрды. Мен оған құдық жақта бір дыбыс шықты деп айттым. Сосын ешқандай дыбыс естімеген соң Айдос маған қатты ашуланып кетті. Сен неге мені қорқытып тұрсың деп айтты. Мен қазір далаға барып барлығын тексерем деді. Ал мен оның аяғынан ұстап алайын дедім, бірақ үлгерген жоқпын. Біраз уақыттан кейін мен де далаға шықтым. Айдос көрінген жоқ. Мен ол қайда кетті деп шошып кеттім. Сосын бір уақытта ол мені қатты шошытып жіберді. Қарқылдап күлді, ал мен болсам қорқып кеттім. Содан кейін ол құдыққа қарай кетті. Ол жерде ет болған жоқ, және де ағаштар жан-жаққа шашырап тұрды. Сен неге мені қайттан қорқыттың деп айтты. Еттің бәрін тығып қойған сенсің, және де ағашты ашқан сенсің деп айтты. Мен оған бәрін дәлелдемекші болдым. Ол сенбей құдыққа қарайын деген шешімге келді. Құдыққа қараған кезде оның көзі мүлдем бадырайып кетті. Мен де қорқып кеттім, бірақ сонда да қарайын деп шештім. Құдыққа қараған кезде оның түбіне біреу отырды. Әлгі етті жеп отырды.
түрі өте қорқынышты болды. Мен айғайлауға да қорықтым, ал Айдос болса қарап тып-тыныш тұрды. Мен қорыққаннан қатты айқайлап жібердім. Әкеміз оны естіді де жарықты жағып далаға шықты. Әкем жүгіріп келді де құдықтың түбіне жарықты жақты. Ал оның түбінде Айдос жатты. Тек қана қолын сындырып алыпты. Айдосты әкеміз ауруханаға апарды да қолын көрсетті. Бір қызығы оның қолын Кикимора тістемеген екен. Қолын құлап сындырып алған екен. Әкеміз бізге сенген жоқ. Кикимора жоқ деді де құдықты жауып тастамақшы болды. Егер Кикимора қолын тістеп алғанда сенуші еді. Келесі күні әкеміз шынымен де құдықты жауып тастады. Сосын біз ешқандай Кикимораны көрген жоқпыз. Бірақ сонда да ол Қазақстанда бар. Біз оны көрдік. Және де бұл шын. Және де ол тап қазір сенің қасында тұр деген сыбыс бар.